Қазақстандағы елдер кәсіпкерлігін ынталандыруға алдағы 3 жылға 1 миллиард теңге бөлінеді. Бұл елдегі 20 орталықтың жұмысына арналады. Онда қыз-келіншектерге бизнеске қатысты 7 түрлі қызмет көрсетіледі. Бұл туралы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы әскер әйелдер кеңесінің төрағасы Ләззат Рамазанова айтты. Елордада бизнесті дөңгелетіп отырған әйелдердің басы қосылған конференцияда енді бұл орталықтар бір ауыл, бір өнім қосымша қызметімен жұмыс істейтіні де сөз болды. Былтыр елде 33 мыңнан астам қыз-келіншекке көмек көрсетілсе, 11 мыңына сервисті қолдау берілген. Бір жылдың ішінде 10 мың әйелге көмек көрсетілді. Бұл ең бірінші қаржы көмек емес, бұл ең бірінші мынау білім жағынан, маркетинг жағынан, бизнесті сүйемелеу жағынан осы көмекті біз центрлар арқылы көрсеттік. Ал енді қаржылай көмек жалпы мынау 4 мыңнан астам әйелдер бастаған проектілер іске асуда, соның қаржылай көмегі 290 миллион теңгеден асады.